Сондай болса екен деймін да, адамдардың бәрі. Ол өлеңімді мен ғашықтық деп атап. Соны көрермендерге тыңдап алсын, көрейін. Жадыратты көңілді аспан ашықтық. Нұрын төгіп, күнде жерге асықты. Бағасына жету үшін өмірдің адамдарға керек ақпыр ғашықтық. Ғашық болу керек жауған жаңбырға, сәулесіне жымыңдаған қардың да. Ғашық болу керек әрбір минутқа, сиқырымен сынын тосқан алдыңа. Ғашық болу керек әрбір күніңе, таңғы шыққа қонақтаған біліне. Ғашық болу керек әрбір жандарға қарамай-ақ, бойындағы мініне. Ғашық болу керек жанға мұңайған, қай кезде де жүрегіне түйін түйген сыр ойдан. Ғашық болу керек түрлі мінезге әзіл айтып құрастырған жыр ойдан. Ғашық болу керек күнге, айға да, анам құйған қызыл күрең шайға да. Ғашық болу керек жанға сабырлы қуанышын жая салған жай ғана. Ғашық болу керек әрбір қадамға, жайлы жайсыз тиетұғын табанға. Маужыраған тіршілікті оятқан ғашық болу керек салқын самалға. Ғашық болу керек күйбең тірлікке, босағаға, шаңыраққа, түндікке. Ғашық болу керек адал жандарға, шақыратын татулыққа, бірлікке. Шіркін, керемет қой ғашықтық. Жеткеніңше қоятұғын асықып, үйренейік ғашық бола білуді, түсінейік ішкі сырын ғашықтың деп. Барлық адамдар өмірге, жан-жағындағы адамдарға, табиғатқа, жалпы отанына деген ғашықтық сезімге бөленіп жүрсе, біздің Қазақстан бөленетін жұмыстарымыздың барлығына сәттілік.